Сәлеметсіздер, құрметті жетсу арнасының көрермендері. Эфирде қазақ әні бағдарламасы, яғни сол композитордың, әншінің бір емес, бірнеше, яғни 5-6 әнін эфирде өздеріңізге тартып өтеміз. Ал бүгінгі хабарымызды Кенен Әзірбаев қарындаймыз. Кенен Әзірбаев 1884 жылы 8 мамырда Жамбыл облысы Қордай ауданы Мәтібұлақ ауылында дүниеге келген. 1976 жылы 12 сәуірде қайтыс болды. Кенен Әзірбаев қазақтың әйгілі халық ақыны, композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері. Бұл хабарға дейін Кенен атамыз жайлы бір хабар жасағанбыз, бірақ дегенмен де енді жетісу мектебі болғаннан кейін Кенен атамыздың әндері көп. Ал сол атамыздың әндерін зерттеп жүрген ғалым ретінде өзі орны бір бөлек, әншілігі бір бөлек. Бүгін бізде қонақта Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасының аға оқытушысы Даржанова Шолпан Жарқеткенқызы. Қош келдіңіз, Шолпан ханым. Қайырлы күн. Мінекей сонау Алматыдан ат арылтып Талдықорған шаһарына да келіп жеттіңіз. Қазағының хабарына келіп ат салысып жатқандарыңызға мың алғысымызды айтамыз. Шолпан Жарқеткенқызы, мына мысалға қазақтың дәстүрлі ән өнері туралы айтқан кезде, енді қазір кезде бүгінгі таңда мысалы Мұхиттың әндері туралы айтсақ, Сәуле апайымыз, Сәуле Жанпейісова еске түседі. Дәнешті айтсақ, Нұржан ағамыз еске түседі. Ал енді Кенен атамыздың әндерін айтқан кезде сіз бірден еске түсесіз. Өйткені олай дейтініміз 2001 жылы ең алғашқы рет осы Кенен Әзірбаев атындағы өткен республикалық байқаудың бас жүлдегері егер өзіңіз ғой. Иә. Әлі халық біледі, оны бағалайды. Сонымен қатар өзіңіз осы Кенен атамызды зерттеп жүрсіз. Онда бүгін хабарда арнайық Кенен атамыздың ел естімеген бір әндерін айтып бастасақ. Алдымен әрине тарихын, әңгімесін жеткізе отырып. Енді Кенен атамызды бір бағдарламаға сыйдырып, қай әнін айтсам екен деп, қай әнін айтсаң да орынды. Орындалып жүрген әндері бар, сирек орындалып жүрген әндері бар. Кейінгі кезде әлі әншінің көмейіне бара қоймаған, елге таныла қоймаған, оқу процестерінде үйретіліп атқан әндері бір тізім. Енді Кенен атамыз екі ғасырдың куәсі, әнші, ақын, композитор, қоғам қайраткері. Кенекеңнің бір басындағы жаңағы бір бойына жинаған қай өнерін айтсаңыз да, жаңағы әндерінің 100-ге жуық әндері, қанша күйі бар ол кісінің. Енді-енді ғана орындалып, бір кездері сирек орындалып кеткен әндері халықтың арасына қайтадан жаңғырып орындалып жүр қазір. Бұған бірден бір себеп, жалпы Кенен атамыз өте бақытты адам екен деп ойлаймын. Өйткені Кенен атамызға жаңағы өзінің сөзімен айтқанда ұл балаға бергісіз деп теңейді ғой. Аяулы қызы, бүгінгі мен Кенен атамның заманын жалғастырып жүрген сол кісінің бүкіл ән мұрасын, жалпы шығармашылығын бәрін бізге жеткізген аяулы қызы, алтынның сынығы Төрткен апамыз. Төрткен Кенен қызы. Төрткен апамыздың жаңа өзіңіз айттыңыз, ұстазым болды деп. Енді атамыздан біраз ән қалса да сол бізге жетпей жатқан әндерді жеткізген екі ортадағы алтын көпір Төрткен апамыз деп айтуға болады ғой. Апамыз, әрине. Енді бұл хабардың мақсат барысын өзіңіз білесіз. Талай өзіңізбен бірге үзеңгілес жүрген жолдастарыңыз, әріптестеріңіз біздің осы хабарға келіп атсалысқан. Сол жаңағы бір композитордың жаңа бірнеше әнінен деп отырмыз, тарихын айтып отырып, әннің шығу тарихын айтып, соны көрерменге орындап беріп отырсақ, одан асқан үлкен сый болмайтын шығар деп ойлаймыз. Жақсы, енді атамыздың жас кездерінде жаңағы сал серілік құрып, ел-елді аралап, жер-жерді аралап осы аттың үстінде жүріп ән салған кісі ғой. Мынау тұрған қырғыз елі бар, осы Алатаудың әр жағы мен бер жағын жаңғыртқан, әнімен жаңғыртқан Кенен атамның мына Тік шырқау деген әні сол кездері шыққан, өте жас кезінде шыққан, сол заманда шыққан Үрей-ай дүние деген әні бар. Соны орындап берейін. Жас кезде серілік құрып жүрген кезде шығарған әні ғой. Тыңдайық.
Әннің сөздеріне қарап отырып түсінуге болады, бір көпшілік жиналған бір жиын тойда айтқан әні сияқты ғой бірі. Жас кезеңнің өзі хабар беріп тұр ғой, жас кезінде шығарған әні ғой кенекең. Мынау енді жаңа тік шырқау болғанда жас кезде шығарған әннің бір сол жақ нөре дүние, бұл да тура сондай ұқсас әннің бірі, бірақ енді бір заманда шыққан. Орындалуы кішкене басқаша екен. Расында енді біз естімеген көп әндердің бірі. Тік шырқау енді жігіттердің орындайтын әні ғой. Көкшолағы бар, тік шырқауы бар. Тек қана жігіттер орындайтын әндер бөлек қой кенекен. Қыз балаларға онша келе бермейтін әндер бар. Мына сіздің алдыңызда жатқан кітапқа қарап ойланып отырмын. Кітаптың авторы ретінде өзіңіздің есіміңіз жазылып тұрған Шолпан Даржанова деп Алатау әндері деген кітап. Сол кенен атамыздың әндер жинақталған кітап па бұл? Бұл кітап енді біраз жылдан бері қарай ойда жүрген. Кәдімгі аты айтып тұрғандай Алатау әндері мүмкіндігінше енді барлық репертуар кірді деп айтпаймын өзіме қатысты. Қанша ән кірді? Жалпы Жетісу ән мектебінің 150 әні осы кітапқа жинақталды. Оның ішінде енді әннің қудаланған кезі бар, жаңағы әннің сотталған кезі бар, небір қилы замандар бар ғой. Сол кездегі жаңағы Жетісудың көп әнші композиторларының екі әні ғана, бес әні ғана жеткен композиторлар бар мысалы. Енді ондай бар иә, мысалы көп әндер жетпей қалған. Сол сияқты мүмкіндігінше жиналынды, топтастырылды бұл кітапқа. Ал енді бұл жердегі 80 әні Кенен атамыздың
өзінің ғана әндері. О, қандай үлкен. Иә, кітаптың қарап тұрсаңыз, сол жаңғы 150-ге жуық әннің тең жартысынан көбін кәдімгі Кенен атамыздың Жетісу мектебінің алтын қазығы екенін тағы бір өзі дәлелдеп тұр. Құдайға шүкір, атамыздың енді әндері әлі де зерттелу үстінде, айтылу үстінде. Осы кітапқа мүмкіндігінше жинастырылды, топтастырылды. Ал енді ішіндегі 80 әні Кенен атамыздың әндері болса, қалған 70 әні басқа Жетісу әнші композиторлардың әндері топтастырылды. Жалпы мынау енді жаңа өзіңіз айттыңыз, 80 әні кірді деп. Бұл енді 80 әннің ішінде енді біз білетін әндер, мысалы Кенен атамыздың біз енді бұлбұлғасын білеміз, Бозторғайын, жаңа өзіңіз айтқан Тікшірқауды, Бастөлең, мысалы біздің әбден жадымызға жатталып қойған Кенен атамыздың әні деп білетін әндер. Яғни бұның ішінде енді сіз өзіңіз айтып отырған ел ести бермейтін әндер бар ғой кірген. Сондай әндердің тағы біреуін орындап беріңізші, тарихын айта. Атамыздың 57-ші жылы ма, Төрткен апамыз ол кезде енді жас қыз, жаңағы күйеу баласы тасыған екеуіне ұзатылып кетіп бара жатқан кезде, ол кісі мына сырқаттанып ауырып жатқан жылдары болады ғой кенекең. Сол жылдары жаңағы аяулы қызының ұзатылып кетіп бара жатқаны бір жағынан қуанса, екінші жағынан кәдімгі көңілім мұң басады. Өйткені осындай менің бір сырқаттанып жатқан кезде енді қыз бала қонақ қой. Сол кезде апамыздың ұзатылу тойының үстінде жаңағы күйеу баласы екеуі аттанып кетіп бара жатқан кездегі шығарған әні бар. Төрткенім ай деген. Сол әнді орындап берейін. Жалпы эфирде алғаш рет орындалды. Мінекі, Кенен атамыздың өзінің қызы Төрткен қызына, яғни Төрткен апамыз ұзатылып бара жатқан кезде шығарған әні екен. Эфирде алғаш рет. Жалпы Жетісу арнасы бақытты. Бұл әнді эфирге бірінші рет шығарайын деп отырмыз. Тыңдай қолай болса. Рахмет, тамаша
80 әннің енді мысалға жаңағы эфирге шыққаны бар, мүлдем орындалмағандар да бар шығар. Жалпы осы кітаптың жаңалығы, бұғанға дейін негізінде жетісудың әншілік мектебіне байланысты кітаптар шығып жүрді ғой, қатысты жоқ емес, бар, иә, алғашқы кітап емес бұл, бірақ мына кітаптың өзіндік ерекшелігі жетісудың басқа композиторларынан бөлек тең жартысынан көбі жаңағы Кенен атамыздың әндері ғой шығарылған. Бұның ішінде бұрын әншілердің көмейіне түспек түгіл тіпті орындалмаған, нотаға да түспеген әндер. Сол әндер жайлы айтсаңыз болады. Сол осы кітапқа жаңағы Анамай әні кезіндегі жаңағы Кенен атамыз 7 жасында жетім қалады ғой анасынан. Енді Кенекеңнің барлық творчествосын өзі қарап отырсаңыз, білмейтін қазақ жоқ, жетімдіктің ащы дәмін ерте тартқан кісі ғой бұл кісі. Сол 7 жасынан жетім қалған бала Кененнің бүгінге дейінгі кәдімгі әнші Кенен, халқының Кенен болғанға дейінгі барлық өмірін қарап отырсаңыз, кішкентайынан бастап бүгінге дейінгі шығарған әндері барлығы кәдімгі бір төрткен ай Кенен атамыздың өмірін толықтай көзге елестетеді деп айтсақ болады. Суреттеп береді. Жалпы Кенекеңнің әндерінің ерекшелігі де өміршеңдігі де осында. Өйткені ол кісі арнайы бір тапсырыспен, не болмаса мынандай бір ән шығара қояйыншы деген өйтіп шығармаған деп бізге Төрткен апамыз жеткізіп отырады. Бұл кісінің мына әлі қаншама ғасырды, қаншама келер ұрпақтың көмейіне түсіп репертуарына енетініне жаңағы кәміл сеніміміз де мол. Өйткені Кенен атамыздың жалпы бүкіл шығармашылығын көз алдымызға елестететін болсақ, ол кісінің кәдімгі өмір сүрген жолы елестеп тұрады. Жаңағы Төрткен апа айтып отырады ғой, сабақтың үстінде де айтады, былай да айтады, атам жаңағы ызыңдаған мына ұшып бара жатқан самолеттің дыбысынан бастап көшеде өтіп баратқан мәшиненің дыбысына дейін әнге қосушы еді ғой шіркін деп айтып отырады. Сонда тағы бір ерекшелігі, мына мен біреулер айтып жатады, бірінші әннің сөзін жазады, екінші сол сөзге жаңағы лайықтап әнін шығарып жатады, не болмаса керісінше жаңа бірінші әнін одан кейін сөзін. Мен ешқашанда өйтіп ән шығарып көрмеппін деп айтып кетсе керек ол кісі. Жазбаларында да бар, жаңағы екеуі қатар туады екен бұл кісіге. Мына композиторлық жағын, сазгерлік жағын айтатын болсақ, әні де сөзі де жаңағы менің өмірімдегі, менің көңіліме соншалық әсер еткен нәрсе әні болып та жаңағы сөзі болып та бірге бір сәтте туындайды деп айтқан сөзі бар Кенекең. Иә, өзінің сөзі келтірілген. Онда енді мына кітапта тағы бір әндерін айта кетейін, жаңа ерекшелігі деп айтқаннан кейін ауыз толтырып мына Анамай сөзін айтып басқа сөзге кетіп қалып жатырмын. Анамай деген әні өтеді өмір, көктем мерекесі. Әсіресе осы екі әнге тоқталғым келіп отыр. 20 әні жаңадан кіріп отыр ғой, енді қайсысы бірін айтсақ та. Мысалы Анамай әні кезіндегі дайындап жүрген сол жаңағы анасынан ерте айырылған бала Кененнің кейін жаңағы буыны қатқаннан кейінгі шығарған әні, сол кезде жаңағы үкіметтің тапсырысымен мына Ленинге ән шығару керек. Жаңағы осындай бір тапсырыс келіп қалады ғой үлкен. Иә, партияның енді тарих қой, енді алып тастай алмаймыз, сызып тастай алмаймыз. Жаңағы көсемге арнаған осы дайын тұрған мақамын жаңағы Кенекең беріп жерсе керек. Бұның өзі бір тың жаңағы астарында үлкен дүние жатқан нәрсе ғой. Сонда Төрткен апам айтады ғой, енді оны бүгін шығармағанда қашан шығарамыз? Оны Ленин бабам деп анандай керемет мақамды жаңағы арнап қойып жүре береміз ба? Атамның жаңағы енді науқастанған кезі бар, сырқаттанған кезі бар, әнді шығарып жүрген кезі бар, мына шабыттанып жүрген кезі бар мысалы. Сондағы енді Анамайын өзіне қайтарайық деп мына кітапқа Анамай әнін кіргіздік. Ол енді Ленин бабам деп орындалған екен осы кезде. Мүмкін бір сол заманда бірнеше рет қана орындалған шығар. Ал енді қазір қай әншіге барып Ленин бабамды айтып бер деп айтып көріңізші, өзіңізге қарап күлуі мүмкін ғой. Әрине. Сол үшін сондай мына көктем мерекесін неге айтып отырмын? Көктем мерекесі бұл мына наурызға совет өкіметі кезінің мына қылышынан қан тамып тұрған кездер болды ғой. Сол кезде наурыз туралы ән шығаруға болмайды, тыйым салынған. Сол кезде
Наурызға арнаған ән, көктем мерекесі, Наурыз келді, биыл жер жаңарды, төл жаңағы туып жатыр деген сөздері бар. Ішінде сол көктем мерекесін биыл қайтадан сол Наурыз мерекесін көктем мерекесі деп шығарды. Yeah, негізі көктем мерекесі ғой, Наурыз той деп те айтатын әкем деп айтып отырады Түркен апа. Ол кітапта, мына кітапқа сол жаңағы әуені кірді. Одан басқа жаңағы басқа да бірнеше әндері бар. 20 әні жаңадан енді мына кітапқа. Енді қазір қайсын орындап бере аласыз? Енді мына қай әнін өзі орындай, қай әнін орындасаң да жарасып тұрады. Бір көмейіме жаңағы таласып келіп жатыр әуендері, мақамдары Кенекеңнің. Енді бір жақсы бір әні бар. Мына 52-ші мен 57-ші жылдар аралығында Кенекең қатты сырқаттанып жатып қалады. Бұл енді кешегінің адамы ғой, былайша айтқанда. Қаншама жазбаларда бар, жазылып жүр. Сол науқастанып жатқан кезде Кенекең қатты сондай бір көңіл күйінің болмағандығы, тұңғиыққа кіріп кеткендігі, енді ел аралап сал серілік құрып аттың үстінде қызғырқынмен айтысып жүрген адамға қалай әсер етеді? Түзек тартып жатып қалған әрине әсер етеді. Yeah. Сондай енді жаңағы апамның айтуы бойынша 5-6 жылдай жатып қалып тұр ғой, енді 52 мен 57 жылынша арасында. Сонда Кенекеңнің алғаш басын көтеріп қайтадан бір жаңағы сырқатынан айығып халқымен алғаш бір кездескендегі шығарған мақамы «Мен сүйем халқымды» деген әні бар. Тыңдай. Орындала бермейтін әндерінің бірі. Тыңдай онда. Сол әнді орындап берейін. Керемет. Біз көп естімейтін әндердің бірі екен. Әні де қандай әдемі. Жаңа өзіңіз айтқандай, атамыз жаңа бір сырқаттан тұрғаннан кейінгі сол домбырасын қолына алып, өнерін, халқын сағынғандағы бір сағыныштың бәрі бір әдемілік көңіл күй. Сарын жатыр ма? Ол сарын жатыр осы бір әннің ішінде. Енді өзіңізде шәкірт тәрбиелеп отырсыз бүгінде. Сол Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында, жаңа дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасында аға оқытушысыз. Шәкірттеріңіздің арасында бір болашақта бір ерекше көрініп тұратын шәкірттер бар ма өзі?
Әрине, енді мына өзімнің шәкірт тәрбиелеп бастағаныма қарап отырсам, 10 жылдан астам уақыт өтіп кетіпті. Енді бәрі бірден бола қоя ма? Мына Төрткен апамыздан үйреніп қалған әндер. Ол кезде енді мен жалғыз шәкірт емеспін. Қанша сол кездегі балалар, қазір өнерде жүрген ұл-қыздар, әріптестерім мен. Біраз балалар болды үйренген. Бірақ енді сол кезден бастап, білмеймін, жауапкершіліктің бір сондай көптігінен ба, жаңағы мықтылығынан ба жауапкершіліктің. Сол кезде ападан жаңағы әнді үйренеміз кеп, 7-8 бала отырып қатар-қатар. Апам жаңағы даланың методикасы, даланың консерваториясын бітірген адам ғой. Ол кісі жаңағы қабағын тіксейтіп отырып сабақ берсе, ол кездегі 16-17 жасар жаңағы студенттеріміз осылай шайды қойып, апам жаңағы құрт бауырсағын алып келіп үйінен. Ол колледж ба, ол оқу процесіне бола ма, ол нәрсе қызықтырмайды апамды, көрдіңіз ба? Сол кездегі мына үйрету әдісінің өзінің әдіс тәсілімен үйрету. Ауылын сағынып жүрген енді бірінші екінші курстың баласына қалай әсер етуі мүмкін? Кәдімгі жүзі жылы, ол кезде біле бермедік қой, Төрткен апамыздан ән үйреніп атқанымыз. Ол кісі соншама мына үлкен тұлғаның қызы екенін онша сезіне берген жоқ, біз жасыратын жоқ. Сонда апамыздың мына құрт майын үйден алып кеп жаңағы мынау ашып қойып, келіңдер бірінші мына шайды ішіп аламыз, содан кейін барып ән үйренеміз дейтіні бар еді. Сонда енді апамыз жалпы музыка саласының маманы емес қой негізі Төрткен апамыз. Ал енді бір қызық нәрсе, таңғаларлық нәрсе, осыншама ән мұрасын музыкант емес адамның бүгінге жеткізуі. Нотаға да түсірмей ешқандай жаңағы қай әнім болса да осылай отырады да жаңағы ыңғылмен ақ сарынын айтып беріп отырады. Бұл кісінің өзі құймақұлақпен қабылдап алған. Сол әдіспен сіздерге жеткізді. Иә, соны айтып орындап береді. Біз жаңағы бәріміз қатар-қатар отырамыз, жыпырлап балалар. Сонда жаңағы домбыраға бірден жаңағы пернесіне сала бастаймыз ғой, апамыздың үйренген әндерін. Жаңағы бір үзіліске барып келгеннен кейін шайды іштіңдер, әнді үйреніңдер, маған басынан бастап айтып беріңдер дейді ғой, көрдіңіз ба? Сонда бір нотаға нұқсан келмеу керек. Жаңағы атамның бір әуені басқа әуенге қосылып кетпеу керек, бұзылмау керек, көрдіңіз ба? Сонда ол кісінің соншалықты көп жауапкершілік жаңағы жұмыс жасап жатқанын біз біле бермедік. Бірақ мүмкіндігінше деймін, бірақ болдым деп айтпаймын, алдым, алып болдым деп айтпаймын. Дегенмен де мүмкіндігінше жаңағы меңгеруге тырыстым апамның үйреткен әндерін. Енді бүгін қарап отырсаңыз жаңағы шәкірттерге соны жаңағы әннің түймесін қадап, оны жаңағы көмейге салып, әуенін көріп, қағысын реттеп, соның бәрі маған қазіргі күнге жауапкершілік болғанын сол кезде сезген сияқтымын деп ойлаймыз. Өзіңіз бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. Әншілер өзіңізбен қатар оқыған, мысалы бір әнді үйреніп, бес әнді үйреніп кетіп жатады, бірақ сіз сол аяғына шейін отырып тыңдағаныңыздың өзі енді сол ізін жалғастырушы болып тұрсыз ғой. Енді сол әдісті өзіңіз қолданып жүрсіз бе қазір студенттерге? Енді қазірдің заманы бөлек қой, Төрткен ападай болу қайда дегенмен де ұқсап бақтайды. Мүмкіндігінше енді бұрынғы құймақлақтық әдіс, иә, жаңағы қазақ музыкасындағы алтын ғасыр аталатын 19-шы ғасыр, иә, ол несімен алтын ғасыр? Сол 19-шы ғасырға дейін әні болған жоқ, күйі болған жоқ деген сөз емес қой. Оның бәрі сол 19-шы ғасырға құймақлақтық әдіспен жетті. Ол кездегі жазып алу, эфир, мынандай нотаға түсіру деген нәрсе өте ақсап тұрған дүние еді ғой. Соның бәрі енді былайша айтқанда бүгінгінің сарқыты болып тұр ғой. Сол мына Төрткен апалар құймақлақтық әдіспен атасының тізесінде отырып ақ шай ішіп отырып үйренген әндерін бізге жеткізді. Енді соны мүмкіндігінше, қолымнан келгенінше бүгінгі ұрпаққа жеткізіп, шәкірттерге соны үйрету үстіндеміз қазір. Әрине, ол қазақта жаңағы жазып әдебиеті болмады деген әңгіме емес. Бұл бізде фольклор тұнып тұрған, жалпы өнер. Өткенде мысалға Балуан Шолақ атамыз туралы хабар жазған кезде ән орындаған жігіттер айтып жатыр, Балуан Шолақ атамыздың жаңағы цирк өнерін керемет игергендегі, аттың үстінде шауып келе жатып жаңағы бауырына түсіп, астына түсіп, аттың үстінде киімін шешіп тастап қайта киіп алу. Қандай қарасаң, ол Голливудтағы экшн жанрындағы киноларды енді түсіріп көрсетіп жатса, ол дүниенің бәрі бізде кезінде қазақтың даласында болып кеткен. Әрине. Сол сияқты мына ән өнері де енді ол тұнып тұрған, бұның бәрі үлкен байлық қой. Осыны жеткізіп жүрген аталарымыз, апаларымыз, оны бүгінде аманаттап арқалап жүрген өздеріңіз бар. Енді оны көрерменге жеткізетін осы біздің арналар бар. Бір бірімізге себепкер болып осы өнерді дәріптеп жүрсек, одан асқан үлкен ғанибет жоқ.
Енді тағы да бір тамаша ән орындайық. Кенекеңнің мына әндерін осы бөліп отырып, мына кәдімгі топ-топқа бөліп отырған кезде, қар өлеңге жақын, мақамы жағы жеңіл, әуезді келетін, бірақ формасы қарапайым әндері бар, кәсіби әндері бір бөлек, жағы әннің диапазонында өте кең, тынысы кең әндер. Тағы да ең ерекшелігі атаның, кәдімгі кенекеңнің осы орындаған кезде мен кененнің әнімін деп жаңағы бұлқынып тұратын әндері тіпті бөлек. Жаңағы, бірден білініп тұрады, ол жаңағы ерекшелігі нота аралық секірулер, скачоктар дейміз ғой музыка тілімен айтқанда. Жаңағы скачоктарды осы үлкен септима, секста октавалармен секіре беретін жаңағы секіртпе әндері бар кенекенің. Мына қарағағысты арасында пайдаланады. Қарағағысты пайдаланып отырып жаңағы қайтадан өзінің сүйемелдеуіне шертпеге көшет. Осының бәрі кенекен ән мектебінің ерекшеліктері. Енді оны айта берсек, екеуміз Арнұр бүгінгі бағдарламаны таусылмайтын сияқтымыз. Бірақ дегенмен де енді бағдарламаның басында айтылып кетті ғой. Кененнің жаңағы мына қай тарихи оқиға болмаса да бәріне ән шығарып отырған кісі. Енді екінші дүниежүзілік соғыс болған кезде ол кісінің де қарап отырмағаны белгілі. Ол кезде кенекең жас, сол кезде 41-ші жылы мына Мәскеуден хабар келген кезде аттаныңдар. Сол кездегі әндер өте көп. Аттаныңдар, күйгенім ай, сүйгенім ай, ел қуанышы, елді жігерлікке, сенімділікке, жаңағы ауылда қалып жатқан жаңағы ер азаматтарын шығарып сап жатқан жаңағы елге басу айтып амандықпен оралады, жеңіспен оралады деген осы тақырыпта шығарылған әндерін қамдай кеткім келіп отыр. Өйткені аз күндері тарихты аттап кете алмаймыз, жеңіс күні келе жатыр. Біздің отан жеңеді деген әні бар, соны орындап берейін. Шығарар ма ешкім мұны үйінің, жиыр ма екісі күні шетінен, елімнің кеп жау тиді деп естілді, күңіренген отан үні, отан үн аяу, біздің отан жеңеді, жеңіс келім сенеді, ер жауынгер соққыны береді. Аталар, аналар, жеңгелер, ағалар, жауды жеңіп жарқылдап, балаларың келеді аяу. Қаттығып, домбырамды бұрап алып отырмын, жеңіс үшін ән шығарып елімнің, ол мен қызы аттаныңдар, қорғаңдар, отан шегін бәрің барып, бәрің барып ай, біздің отан жеңеді, жеңіс келім сенеді, ер жауынгер соққыны береді. Аталар, аналар, жеңгелер, ағалар, жауды жеңіп жарқылдап, балаларың келеді аяу. Ой, рахмет. Сол уақытта, сол кездегі, сол тақырыптағы дәл керек ән болған ғой, қарап отырсаңыз. Тек қана басу айту емес, кәдімгідей елдікке шақыратын бір керемет әндер болып сол кезде. Елді жігерлендіру мақсатында шығарған ән ғой енді кенекең. Бірнеше әндері бар соғыстағы кезінде шығарған атаны. Орындалмайды. Жылына бір рет жаңағы жеңіс күні күні алаңда айтып қоятынымыз бар. Енді өйткені тақырыптық әндер қой, былайша айтқанда басқа кезде айта берудің өзі. Жаңағы айтып отырған секіртулер, жаңағы оқыс кәдімгі нелер бар, секіртпелер осы әнде жаңағы көрініп тұр айқынақ. Енді әншіні көп сөйлеткенше әнін тыңдаған жақсы. Енді мынау әні осы атамыздың өзінің де несінде бар, үнтаспасында сақталған. Бірақ жалпы кенекеңнің үнтаспасы 70-тен асқанда ғана жазылып қалған ғой.
Мына жас күніндегі өте даусы биік, кәдімгі күш жігері орнында, қуаты кәдімгі тасып тұрған кездегі өкінішке орай жазылып қалмаған. Ол кездегі дауыстары жоқ. Yeah. Мына қазір біздің оқу процесінде қолданып жүрген, жалпы әншілікте қолданып жүрген үн таспаларының бәрі кәдімгі егде тартқан шағында. Апам айтып отырады, атамды алғаш записке алып келген кезде жаздыруға. Өте қатты ренжіп отырып жазыпты атам. Әншінің әні де көңіл күйіне қарай шығады дейді ғой жалпы. Әрине. Мені бұл Қазақ радиосына не үшін әкелдіңдер? Менің қай үнімді, қай күйімді, қай келбетімді түсіруге, жазуға алып келдіңдер деп атамның қатты жаңағы ренжіп. Енді біліп отыр ғой өзі дауыстың. Бірақ қандай болмасын, енді қаншама әншілеріміздің дыбысы қалған жоқ қой өкінішке орай. Бірақ енді Кенекеңнің қазір өзінің орындаған біраз үнтаспалары бар бізге жеткен. Соның бір кәдімгі бір осы бір кішкентай тұсын тыңдағанның өзі қаншама жаңағы мектептің есі аңқып тұрады. Сондай жаңағы осы бір былайша айтқанда қолтаңба әні дейді ғой, өзінің де үнтаспасынан қарадым, және де осы Төрткен апамыз келген кезде осы ең алғаш бір үйренген әндерімнің бірі, орны бөлік менің репертуарымдағы «Алатау алабында» деген әні бар. Ат айтып тұрғандай естуіміз бар. Иә, бұл да жаңағы жоғарыда айтылып кеткенде 52 мен 57 жылдар аралығында адам қатты сырқаттанып жатқан кезде ана жас күнін сағынып, жас күнін жаңағы есіне алып, делебезесі қозып жаңағы. Сонда Төрткен апама айтып берсе керек, мына ел аралап жүрген кезімде Сүндетбай деген кісі 300-дің басын қосып ас берген екен. Сонда атамды арнайы алдыртады, ел сыймайды үйге, жаңағы керегесін үйдің көтеріп, туырлығын тіліп, сыймай қойғаннан кейін жаңа атамды айдың жарығымен жаңағы төбенің басына отырғызып ән шырқатады екен. Өйткені жаңағы үйге, алты қанат үйге ел сыймай кеткен дейді. Сонда осындай кездерде болыпты ғой деп есіне түсіріп, сол кездегі енді сырқаттанып жатқанның адамның көңілінде мұң басады ғой, бір керемет бір кездерін, шалқып жүрген, серілік құрып жүрген кезін есіне түсіріп, сол кезде шырқаған әнімет деп қалдырған атамыз «Алатау алабында». Тыңдайық онда. Тайғанда кім әкеліп береді ау жан тайғанға, жалайыр Сүндетбайдың жиынында, қираттым мал тағыдай ән салғанда. Дәстүр салтын қудымай, халқыңа қадірлі бол қартайғанда, кім әкеліп береді ау жан тайғанға, өздік пен туы
құрлықтан сау тамтығы жоқ, арала бала таудай ен салғанда. Түу шіргін, рахмет. Тамашен, естіген сайын бір сағынышпен еске түсіретін. Расында енді атамыздың өз жаңағы Жалайыр Сүндетбайымды енді алты ақ үйді құлаттым деп ән салғанда. Неге? Мазмұнда айтылып тұр ән. Мазмұнда да айтылып отыр. Рахмет. Жетісу арнасына төркіндеп кеп қалдық. Не айтамыз? Шығармашылық табыс тілеймін сіздерге де. Осындай ұлттық өнерімізді насихаттайтын, дәстүрлі ән музыкамызды насихаттайтын хабарларымыз көп болсын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Мінекей, құрметті көрермен, Жетісу арнасының өнер сүйер көрермендері, қазақ әні хабарын бүгінгі шығарылымын Кенен Әзірбаев атамызға арнаған болатынбыз. Енді жаңа өздеріңіз хабар барысында байқағанда Кенен атамыздың көп деген әндері бар. Біз бір, екі, үш хабармен тоқтай алмаймыз. Алдағы уақытта тағы да арнай атамыздың сізбен біз естімеген әндерін сіздер үшін шырқайтын боламыз. Бізде бүгін қонақта болған Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасының аға оқытушысы Даржанова Шолпан Жарқыткенқызы. Даржанова Шолпан Жарқыткенқызы 1980 жылы Алматы облысы Сарқан ауданы Қойлық ауылында дүниеге келген. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының түлегі, халықаралық шабыт фестивалінің бас жүлдегері, республикалық Кенен Әзірбаев атындағы байқаудың бас жүлдегері. Олай болса, ағайын, келесі де жолыққанша шаңырақтарымыздан ән үзілмесін.